Тәуелсіз елдер достастығы елдер арасында көші-қон мәселесі жетілдіріледі. Саладағы жаңа жүйенің жаңалықтары биылдан қалмай енгізілмек. Бұл туралы Астанада басталған ТМД елдерінің көші-қон органдар басшылары кеңесінің 15-ші отырысында белгілі болды. Қазір бұл елдер бір-біріне визасыз қатынай береді. Бұл елдер арасындағы байланыстың нығаюына септігін тигізеді дейді мамандар. Дегенмен соның салдарынан заңсыз еңбек көші-қон көбейіп барады. Еңбек мигранттарын қатаң бақылау үшін елімізде былтырдан бастап оларға салық төлету жүйесі енгізілді. Визасыз келгендер 2 айлық есептік көрсеткіш бойынша қаржы төлеп, жеке басты адамдарға жұмыс істеуіне болады. Беларусь, Россия аралығында қазіргі күнгі еңбекті ешқандай рұқсатсыз алады. Ол кісілер келеді, бір ай мысалы заңды қолуға құқысы бар, сол кезде жұмыс берушімен келісім шартқа отырса, сол қайындай мерзіме келісім шартқа отырды, сол мерзімге тұрақты осы жерде болуына рұқсат беріледі.